Сәлеметсіз бе, құрметті тыңдарман? Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментария жазып кетіңіздер. 3-ші бөлім. Әңгіменің жалғасы. Консерваторияның жатақханасы қай жерде екенін шамалаған Төлегеннің қай бөлмеде тұратынын білмейді екем. Енді кіріп шығып жатқаннан сұрауға тура келді. Төлеген деген жігіт білмейсіз бе? Деп сұрадым. Қорапқа салынған флейтасын құшақтап, тық-тық басып келе жатқан әдемі қыздан. Қай бөлмеде екен? Төлеген, ол қазір мұнда тұрмайды ғой. Енді қайда? Осы жақында оны не пәтерде болу керек. Анығын білмеймін. 7-ші бөлмеге барып, бірге оқитын балалар сонда жатады. Bir қоңқымұрын қара жігіт шықты. Төлеген кіміңіз еді? Дейді ол маған. Сұрағыма жауап берудің орнына. Жай танысым еді. Өте өкінішті, дейді ол қолының сыртымен аузын көлегейлеп. Есінеп, кешіктіңіз. Төлеген кеше кетіп қалды. Төбемнен жай түскендей болды. Қоңқымұрын жігіт бұдан соңғы айтқан сөздерін естігем жоқ. Үйге қалай келгенімді білмеймін. Ертесіне қайта бардым. Қайда кетті екен? Адресін біліп хат жазбақпын. Жеткенше не айтатынымды да ойлап алдым. Төлеген дермін, деймін. Өзіңнен басқа ешкімім де жоқ. Сенсің менің қалағаным. Еркелей наздана жазғым келеді. Төлеш, неткен төзімсіз жігітсің. Менің шалдуар қалжыңымды да көтере алмағаның ба? Қызғаншақ екенсің ғой. Кім ол? Сенің қасыңда дүниедегі барлық жігітке сені айырбастармын ба? Қайғыны ұмытып бір сәт бақытқа қайта кенелдім. Есік қаққанда кешегі қоңқымұрын қара жігіт тағы шықты. Дейді ол, алды артыңызға қарамай тұра жөнеліп едіңіз, қайтып келдіңіз бе? Төлеген қашан кетті деп сұраймын. Алдыңғы күні, дейді ол жаймен. Осы кезде менде күмән туа қалды. Әрине Төлеген кеткен жоқ, оқуын тастап қайда барушы еді. Арманы емес пе еді композитор болу. Әзілдеп жазған ғой, қазір осы бөлмеде отыруы да мүмкін. Мені сынайын деп әдейі жазған шығар. Кеше кетті деп едіңіз ғой. Қоңқымұрын жігіт сәл аңырап қалды да, деді тағы да, кеңсірігіне мырс етіп. Мен ол сөзді айтқаннан бері бір күн өтті емес пе? Арқамда ызғар қарып бара жатты. Есімнен адасатын шығармын деп ойладым. Кетті деп тұр емес пе? Демек кеткен. Әйткенмен әлі де үміт бар еді. Кетсе қайда кетті дедім деп сұраймын. Бейхабармын, дейді қоңқымұрын жігіт. Біз бақпаған күйінде өзі де білмейді-ау деймін қайда бет алғанын. Новосибирск жақтағы бір қазақ ауылында ағайындарым тұрады деген естігенім бар. Жалпы тұйық жігіт еді, ешкіммен сырласпайтын. Өте жақсы жігіт еді, деді менің басым аяғыма көзін бір шолып өтіп. Бірақ қиқарлау болатын, өз айтқанынан басқаға көнбейтін. Соңғы кезде шырт етпе ашуланғыш боп кетті. Дегенмен сөзге келісіп, стипендиядан да алынып қалды. Қыс бойы қалай күн көргенін білмеймін. Сірә жексенбі күндері әрі жерге барып қол жұмыс істеп ақша тауып жүрсе керек. Қабілетсіз жігіт емес еді, дейді сәлден соң маған қадала қараған қалпы. Тек жазғандарын былай нелеу келеді. Ақыл кеңес ретінде қостық, сын да айтып көрдік. Адам бір алжасса қайрылуы қиын ғой. Көкке шапшып, жерге сонша сұрайтындай кіміңіз еді, дейді жерлесіңіз бе? Жоқ деймін, жігітім. Жігітіңіз бола тұра жайында ештеме білмегеніңіз қызық екен. Аздан соң бүгінгі кеш әдемі екен, дейді. Кино көргіңіз келе ме? Рахмет, айтып кетіп, отырудан басқа ештеме қалған жоқ. Мен сөйтіп жоғалттым Төлегенді. Жоғалған нәрсе табылуы да ықтимал ғой.
табам ба деген үмітім де болды. Алматыға әйтеуір бір келер, сонда маған қалайша соқпай кетеді. Көшеде үнемі жан-жағыма қаранып жүремін. Мүмкін кездесіп қалармын. Кездеспеді. Бірде кітапханаға бара жатқанда автобус аялдамасындағы жұрт ішінен теріс қарап тұрған біреу жылы ұшырап қоя берді. Төлеген деп ойладым. Дауыстап жібере жаздадым. Жүрегім лүп-лүп соғып, қаным басыма шапшыды. Жақындап келіп қарасам, баяғы қоңқы мұрын жігіт екен. Өстіп 1 жыл өтті, 2 жыл өтті, азаппен 3-ші жыл тағы өтті. Осы 3 жыл бойы Арыстан менің соңымнан қалмады. Әйткенмен оған жылы шырай берген емеспін. Енді маған келмеңіз, мен басқаныкімін деп те талай айттым. Міз бақпайды, көбіне сөзді басқа жаққа аударып жібереді. Немесе бәрін қалжыңға айналдырады да, өзінің жолдастары лабораторияда бірге істейтін қыздар жайлы ананы мынаны айтып, біраз тұрған соң киноға сүйрейді. Қанша деген мен пендемін ғой, бірте-бірте жібей бастадым. Төлеген саған жоқ, оны ұмыт деп те өзімді өзім азғыратынды шығардым. Бірақ мұным үшін Төлеген мені қатты жазалады. Өзі жоқ болса да әндері соңымнан қалмады. Ара-тұра радиодан айтылатын, ал жастар жағы аузынан тастамайды. Кештерде де жиын тойларда да Төлегеннің өзіме арнаған әнін естігенде не болып кететінімді білмеуші едім. Өткен күндер көз алдымда келе қалатын. Қар жауса үйде отырмаймын. Жылы киініп алып сыртқа шығам да, баяғыда Төлеген екеуміз қыдырған жерлерге барып жалғыз өзім жүрем. Сол арман болған түнге ұқсас талай кешті өткіздім, бірақ қасымда Төлеген болған жоқ. Талай рет сол кезде Төлегенге еркелегенмін. Есіме түсіп, аспаннан жауған қар түйіршіктеріне алақанымды тосып тұрдым, бірақ мені ешкім де құшақтап сүймеді. Ақыры мен мединститутты бітіріп, іргедегі Жамбыл ауданына қызметке кеттім. Уақыт озған сайын Төлегенді кездестірем деген үмітім жіңішкере берген еді. Үзілді. Бақытымды шынымен жоғалтқаныма көзім жетті. Адам неге болсын көндігеді екен. Көндіктім, көндікпегенде не істеймін? Арыстан маған жексенбі сайын автобуспен келіп қайтатын. Ақыры мен Төлегенді ұмыттым деп өзімді өзім сендірдім. Аз уақытқа ұмытқандай болдым. Арыстанның құшағына құладым. Той аяғы тарқар-тарқамастан Арыстан кандидаттық диссертациясын қорғады да Новосибирскіге ауысты. Арада 4-5 жыл өтті. Күйеуге шыққаннан соң алғашқы айларда Төлегенді қайта ойлап жүрдім бе, бірте-бірте ұмыттым. Шындап ұмыттым. Арыстан жаста болса атақ, абыройы мен мәртебесі биік, басына бақ мансап үйрілген ғұлама шалдардың өзі оны жоғары бағалайтын. Жас деп әлпештейді, болашағы зор деп сыйлайды. Мұны мен де мақтан етемін. Тек араласып жүрген дос жар саналатын адамдардың бәрінде Арыстанға ұқсастығы мезі қылған. Бұлардың көпшілігі дүние қызығынан бейхабар. Есеп машиналарынан басқа ештеңе шаруасы жоқ. Өзіне берілген фанатик жандартын. Арыстан екеуміз бақытты сияқты едік. Жұрт қалай тұрса да біз де солай тұрып жаттық. Адал жар болдым. Бір арманым сәби көру еді. Тағдыр жазбаған екен. Әйткенмен бұл Арыстанның ойына кіріп шықпайтын. Төлеген сияқты оның да мен түсінбейтін мінезі көп еді. Бірақ бір ғажабы, нешеме жыл отастықта шүйіркелесіп сырласып сөйлесе алмаймын. Бойында әлденеден дүлей күш бар сияқты. Адамды сезіп, езіп, жаншытып тұрады. Шынымды айтайын, мен одан қорқатын едім. Обалы нешік екеуміз өте тату тұрдық. Шынаяқ шылдырлап көрген емес. Сөйтіп жүргенде бір күні сен жындыхананы көргенің бар ма? Қаланың шет жағында тұратын клиенттеріме бара жатып қасынан өтіппін. Дүниеде мұндай сұмдық болады деп ойлаған да жоқ едім. Сырты ағаш дуалын жинап тастап, кірпіш қабырға қалағалы жатыр екен. Аула биік шойын шарбақпен қоршалған. Ар жағында адамнан гөрі тағы аңға көбірек ұқсас үсті бастары алба-жұлба кісілер жүр. Біреулер отыр, біреулер киімдерін сыпырып тастап, тақыр жерде күнге қыздырынып жатыр. Көбі беталды ыржалақтап, өздерімен өздері болып жүр.
Екі-үшеуі мені көріп атам заманғы частушкаларды айта бастады. Менің зәрем ұшып кеткенді. Осы араға жақындамай айналып жүретін болғам. Бірақ көп ұзамай аңдаусызда тағы да үстіне шығып қалыппын. Тезірек жанынан өтіп кетуге тырыстым. Кенет көзіме бүйірден біреу қадала қарағанын сездім. Жалт бұрылып едім. Үсті басында сау тамтық жоқ, шашы ұйпа-тұйпа сабалақ біреу шарбаққа жабысып қимылсыз сілейіп тұр екен. Көзі өңменімнен өтеді. Мен жалт қарағанда ол баж етіп қолымен бетін басты да теріс айналып кетті. Ес түсімді білмей үйге келдім де диванға құлай кеттім. Бұл Төлеген еді. Дегенмен көзіме сенбедім. Анығын білейін деп 3-4 күннен кейін қайта бардым. Бас дәрігер қартаң адам менің Төлегенге келгенімді естіп үндемей аз тұрды да ол кіміңіз болады деп сұрады. Кімім дейін, жай танысым еді дедім. Онда жөн деді. Өзінің туған туысқаны жоқ жігіт еді. Осыдан 6-7 жыл бұрын деймін бір жамағайындары әкеп тапсырды. Шөп шауып жүргенде далада ұйықтап қалған дейді. Содан ай туғанда бірақ ояныпты. Алғашқыда айқайлап өлең айтып, тыныштық таппаған екен. Кейінірек мүлде тіл қатпайтын болыпты. Осыны өткізген жылдарының ішінде бірде-бір рет тентектік көрсеткен емес, үндемейтін де. Тек кей кезде қолын ербеңдетіп, сірә батыс классикасының шығармалары болу керек, әлденедей бейтаныс әуендерді ысқырып кететін. Және бір бастаса Құдай сақтасын жуық арада қоймайтын. Біздің жұмыстың жайын білесіз, бірақ оған көп күш қолдана бермейтінбіз. Сау кезінде өте ақылды жігіт болған сияқты. Дегенмен сіз кешіктіңіз. Ол бүгінгі таңға жақын дүние салды. Мен теңселіп кеттім білем. Дәрігер қолымнан ұстай алды. Бүйтіп жүргенше өлгені жақсы болды деді ол. Сондықтан қуаныңыз деді. Қапа болмаңыз деді тағы да дәрігер мені бекіте түскісі келіп. Бұл фәниге кімдер келіп, кімдер кетпеген. Бәріміз де өлеміз. Бірақ байғұс соңғы 3 күн ішінде қатты азаптанды. Әлде кімдерді атап шақырды, әлде біреулермен күбірлеп сөйлесумен болды. Көптен бері қойып кеткен ескі әдетіне басып ыңылдап, әлденедей бір мелодияға салды. Дегенмен, деді дәрігер аздан соң. Танысыңызды ақырғы рет көріп қалғыңыз келсе, асығыңыз, әлі жерлей қоймаған шығар. Мен не өлі емес, не тірі емес, дәрігердің соңына ертім. Ол созылып тыныш қана жатыр екен. Сол баяғы күйі, сол баяғы менің Төлегенім. Бірақ түсі суық, жағы сорайып, танауы қаусырылған, сұп-сұр. Мен жақындаса кеудесіне айқастырылған қолын ұстауға да қорықтым. Шап беріп, сенсің мені өлтірген дейтін сияқты көрінді. Әйткенмен Төлегеннің сүйегін алып қолдан қоямыз деуге батылым жетті. Үйге келген соң Арыстан екеуміздің арамызда үлкен жанжал шықты. Мен өз айтқандарымды істедім. Төлегенді жер қойнына тапсырған күннің ертесіне өзіме осыншама бақытсыздық әкелген қаланы да, Арыстанды да тастап Алматыға тартып отырдым. Қара көлеңке бөлмені меңіреу тыныштық кернеді. Екі әйел бір-біріне тығылысып, қимылсыз үнсіз отыр. Тек қабырғадағы ағаш қорапты үлкен сағаттың бір қалыпты самарқау соққан тықылы ғана естіледі. Сүйегіне барғанда алдым жаңағы суретті деді. Аздан соң Зия тыныштықты бұзғысы келмегендей сыбырға жақын үнмен. Төс қалтасынан шығыпты. Сірә кезінде біздің қыздардың бірінен қалып кетсе керек. Өзім жат біреудің құшағында жатқан кездерімнің бәрінде де суретім Төлегеннің төсінде тыныстапты. Мен арам денемді сатып адамшы сезімге елтігіп жүргенімде оның осы жансыз суреттен басқа сүйеніш естеңесі болмаған. Ал менде қазір көңіл жұбатуға оның суреті жоқ, тек бір жапырақ жазған хаты ғана. Әні
деді Бәтима сұрауға қорыққандай тұтығыңқырап. Ол қандай ән? Зия сағат тықылына құлағын тігіп сәл отырды да Бәтимаға студент кезінден бері жақсы таныс бір әнді нәзік дауыспен жайлап бастап, қайырмасына келгенде әрі қарай соза алмай өксіп жылап жіберді. Назарларыңызға рахмет.